қадірменді көрермендер, жалпы мәдениет дегенде біздің көз алдымызға не елестейді? Мәдениет латын тілінен аударғанда топырақ өсіру деген мағынаны білдіреді екен. Бірақ дәл қазіргі 21-ші қоғамдағы мәдениет ұғымы мүлдем өзгеше. Мәдениет дегеніміз біздің сөйлеуіміз, мәдениет дегеніміз музыка, өнер. Айта берсе өте көп. Мен бұл мәдениет саласын, музыканы тектен-текке айтып отырған жоқпын. Себебі бүгінгі біздің таңғы студиямыздың құрметті қонағы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Халел Смағамбетов атындағы Атырау университетінің доценті, ардагер ұстаз Қуаныш Қали Низамұлы арамызда. Қуаныш Қали аға, қош келдіңіз. Рахмет. Қал жағдайыңыз жақсы ма? Өте жақсы. Жалпы енді өзіңіз біршама тәжірибелі мәдениет саласының майталманысыз. Бұл мәдениет саласына, оның ішінде музыка саласына сіз қалай келдіңіз? Сіздің шығармашылық жолыңыздың бастауы қалай басталды? Енді мен мына мәдениет саласына келетінімді айтатын болсам, бұған дейін мен негізінде бастапқы менің мамандығым техник механик оқу ісінің шебері деген мынау индустриалды педагог техникумын бітірдім. Түркістаннан, Шымкент облысы. Ал сол салада бастапқыда еңбек еттім. Сосын мына еңбек еткенде Маңғыстау облысында Таушық деген ауылда жаңағы кәсіптік техникалық училище болды. Сонда мастер болып жұмыс жасадым. Содан кейін армияға кетіп қалып, армиядан кейін жаңағы мектепте музыка пәнінен сабақ бердім. Енді музыкадан сауатым болмаса да, жаңа біз бала кезден жаңағы көркемөнерпаздар үйірмесіне қатысып, бала кезден жаңа баян, домбыра түрлі аспаптарда ойнайтын болғандықтан мені музыкадан сабақ беруге мектепке алды. Сондай ақ жаңа өзім мамандығым бойынша жаңа еңбек пәнінен сабақ бердім. Бірақ та сол кішкентайымнан жаңа осы музыкаға қабілетім болғандықтан, ол музыканы ұнатқандықтан сол мынау Шымкенттегі Әл-Фараби атындағы мәдениет институтына халық аспаптар бөліміне түсіп, мәдени ағарту жұмыстары факультетіне. Тамаша. Соны 81-ші жылы бітірдім. Міне сол 81-ші жылы мынау жоғарғы оқу орындарының министрліктің, жоғарғы оқу орындарының министрліктің направлениесімен, жолдамасымен осы Гурьевтегі мәдени ағарту училищесіне оқытушылық қызметке келдім. Мен сол мәдениет саласына жаңа ең бірінші араласқан осы жаңа мәдениет училищесінде мұғалім болуым. Сол жерде жаңағы студенттердің оркестрінің жетекшісі болдым. Дирижер ретінде. Және жаңа сол арнаулы пәндерден сабақ бердім. Клубоведение сияқты тағысындағы музыка саласындағы пәндерден сабақ бердім. Содан кейін жалпы мына сол мәдениет училищесінен кейін мен жаңағы мына облыстық халық шығармашылығы Атыраудың облыстың халық шығармашылығы орталығына басшылық директорлық қызметке шақырды. Сол 88-ші жылы осы халық шығармашылығы орталығының директоры болдым. Мінекей сол кезде нағыз мәдениетпен араласатын менің нағыз кезім сол болды. Тамаша. Ал сонда жаңағы біздер енді біршама жұмыстар істедік. Енді бұл мәдениеттің саласы деген өте ауқымды сала. Ауқымды, күрделі, түрлі шаралар өткіземіз. Қандай шараларды өткіземіз жалпы өзіңіздің осы шығармашылық жолыңызда? Сол кезде біздер мынау республикалық деңгейде Құрманғазы атындағы халық аспаптар арасында орындаушылардың Құрманғазы атындағы жаңа бір екінші республикалық конкурсын өткіздік. Сосын сондай ақ Құрманғазы атындағы екінші конкурсын содан кейін конкурстарында өткіздік. Енді көбіне көп біздер мына облыстық көлемдегі шараларды өткіземіз негізінен. Сондай ақ мына республика көлемінде жаңа өткізген шараларымыздың бірі ол жаңа мына Дина Нұрпейісова атындағы ең бірінші қыз келіншектер орындаушылардың сайысын өткізді 96-шы жылы. Бұл бірінші рет осы конкурс өтті. Содан кейін жалғасын тапты ғой енді. Осы күні қазір енді
төртінші, бесінші нелері өтіп атыр. Енді мына Қуаныш Қалияға жаңа сөзіңізден байқап қалдым, бала қабілетім деп жатырсыз, иә? Бала қабілеттен бастау алған музыкаға деген сүйіспеншілік. Жалпы өзіңіздің отбасыңызда сізден бұрын, сізден бөлек ата-анаңыз, бауырларыңыз үлкен буыннан сізге үлгі болатындай музыкаға, мәдениетке қатысы бар адам болды ма? Әрине. Сіз кімді үлгі тұттыңыз осы жолда? Ұстаздарыңыз бар ма? Әрине, болды ғой, енді ол үйде семьямызда айтатын болсақ, енді мен өзім шешем жаңағы тым тәуір ән салат, енді өзіндік, олар енді қарапайым не ғой, әуесқой әншілер ғой. Сол кісіге тартқан болуым керек, сол нағашыларыма. Ал 4-5 жасымнан жаңағы есім білмей тұрғанда домбыра ұстадым, кішкентай домбыра сатып алып берді әкеміз. Сосын енді мектепке барғаннан кейін уже мектепте жаңағы 3-ші кластан бастап мандол, жаңағы сол 5-ші, 6-шы класта баян, аккордеон, жаңағы түрлі скрипка аспаптарын меңгеріп, содан көркемөнерпаздардың белсенді мүшесі болдық мектепте. Кішкентай кезіңізден бастап белсенділік танытқан болып тұрсыз ғой. Сосын сол енді өнер қанша дегенмен адамға бергеннен кейін сол енді адам аңсай ма, сол өнер жолына кейін кештеуде болса өнер жолына түстім ғой. Дұрыс, дұрыс. Енді осы өнер жолында мысалы қазір сіз дирижерлықты үйретіп, дирижер болдыңыз, иә? Біршама жыл филармонияда, қателеспесем. Енді мысалы шетел дирижерлары мен қазақ дирижерларының айырмашылығы неде? Жалпы біздің қазақ дирижерлары терезесі тең бе әлемдік аренада өзге шетелдің дирижерларымен? Қандай баға берер едіңіз осындай тәжірибелі өзіңіз мәдениет саласының ардагері ретінде? Енді бұл дирижерлау өнер деген бұл біздің Қазақстанға түсінік, дирижерлау өнер деген түсінік бұл 20-шы ғасырдың 20-шы жылдары. Дұрыс, ең бірінші Қуаныш Қалияға дұрыс айтасыз, қадірмен көрмендерге, таң көрмендерге дирижер ұғымы жайлы түсіндіріп кетіңізші. Қазақ халқына бұл кішкене енді жаттау, таныс емес мамандықтың түрі болып есептелінеді. Дирижерлау деген бұл басқарушы, яғни бір ұжымды, коллективті басқаратын адамды дирижер дейді. Біршама аспапты басқарады, иә? Біршама аспапты. Бұл енді дирижер әрине мына хорды да басқаратын адамды дирижер дейді, жаңағы мына оркестрлерді басқаратын адамдарды да дирижер дейді. Бұл дирижерлар өнері жаңа айтқан бізге 20-шы жылдар түсінік пайда болды. Мынау 33-ші жылы ең бірінші мынау біздің Қазақстанда халықаралық мынау халықтық көркем өнерпаздардың бірінші слеті болады. Осы кезде сол бірінші слетқа жаңа жан жақтан облыстардан жиналады. Ең мықты деген әнші күйшілерді, ақындарды бәрін жинап, байқау өткізіп, солардың ішінен іріктеп, жақсы деген домбырашыларды бәрін мынау Алматыдағы Құрманғазы атындағы оркестрге алып қалады. Мына Құрманғазы оркестрі өзі сол ансамбльден басталған. 32-ші жылы мынау музыка техникумы ашылып, музыка драма техникумы дейді. Қазіргі мына Шайковский атындағы музыка колледжі Алматыдағы. Ал соның енді мына біздің Қазақстанның музыкасы дамытуда ең үлкен рөл атқарған музыкалық аспабымызды дамытуда бұл біздің академик атамыз дейміз, үлкен профессор, мемлекеттік қоғам қайраткері Ахмет Жұбанов. Бұл кісінің еңбегі өте зор. Бұл кісінің кезінде сол үлкен-үлкен көптеген өнер ордалары ашылды. Бұл кісі сол алғашқы ашылған мына республикадағы Жамбыл атындағы филармонияның директоры болды. Мынау алғашқы ашылған жаңағы техникумның оқуысының меңгерушісі болды. Яғни осы өнердің, мәдениет саласының түп қазығы біздің Ахмет Жұбанов атамыз негізін қалаған болды. Дұрыс айтасыз. Түсінікті. Енді өзіңіздің артыңыздан ерген шәкірттеріңіз бар шығар. Жалпы дирижерлыққа сіз шәкірттерді үйретіп жатырсыз ба? Бізде енді таза мынау музыка оқу орындарында дирижерлыққа, таза дирижерлыққа енді да конца оқытпайды. Ал мына музыка училищелері дейміз, қазір колледжілерде, онда да жаңағы жалпы дирижерлау сабағы өтеді. Ал аз ғана бір қабілеті бар оқушылар оқып шығады.
бірақ олардың ішінен әрине сол осы дежурлықтыға түсіп соған дежур болып жүрген жігіттер бар, иә, шәкірттер бар. Ал бірақ мен өз басымда жаңағы енді мен мына музыка училищесінде қосымша жаңағы сабақ бердім. Сол кездерде мынау Долдашев Махамбет деген жақсы өте күйші солар мен класымнан бітірді. Сосын мынау Айсан Ғалиева, Раймгүл деген қазір мына Құрманғазы музыка мектебінің оқушысының меңгерушісі, директорының орынбасары. Сондай ақ мына Қанат Қалиева, Айгүл деген де оқушы бітірді. Ал бірақ енді олардың бәрі олар дежурлықпен қатар жаңағы негізгі пәндерінен білім алады ғой, жаңағы домбыра ма, қобыз ба, сол жағынан бұлар көбіне қызмет етеді де дежурлыққа көп бармайды. Оның ішінде мен мына мәдени ағарту училищесінде менен бітірген Қанат Қалиева Ақжарқын деген шәкіртім болды. Ол жаңағы кейін мен мына музыка Қойшығы атындағы музыка мектебінде директор болғанда сол мен бізде жаңағы Қойшығы атындағы оркестр болды, мен өзім ұйымдастырған. Сол оркестрде арасында жаңағы дирижерлыққа шығып, сосын жаңағы мәдени, бұл бізге дейін жаңағы мәдени ағарту училищесінде оқытушы болып жасады жаңағы Қанат Қалиева. Сонда жаңағы студенттердің оркестрімен жұмыс жасады. Аха, түсінікті. Енді шығармашыл жолыңызда ерекше бір есіңізде қалған, көкеңізде сақталған жағдаяттар, жайттар бар ма? Міне осындай болды деп бір адам болады ғой, еске алғанда автомат түрде күлімдеп өзі жылшырайланып кетеді. Оны енді оны қазір бір жайт тек қана бір жағдайы. Ондай көп. Мысалы, міне алдымызда тұрған сіздің әдемі деген студиямыз жарқыратып жүрген марапаттарыңыз, иә, бұл қандай марапаттар? Бұлар енді мынау жаңағы мынау ардагерлер кеңесі, облыс ардагерлер кеңесінің берген жаңағы Фиваз Доспанов атындағы медалі. Иә, бұл енді мына ардагерлер кеңесінің берген, мына жастарға тәрбие беру деген жаңағы еңбек еткеніміз үшін. Сондай ақ келесі мынау медаль, бұл мен мына жаңа айтқан музыка мектебінде 16 жыл директор болдым. Жаңағы Қойшыбаев атындағы осы қаладағы музыка мектебі. Сонда еңбек еткеннен кейін осы биыл маған тапсырды мына республикалық әдістемелік орталық деген бар, оқу орталығы, мына білім және ғылым министрлігіне қарайтын сол орталықтың берген жаңа медалі, жаңағы марапаттар. Сосын енді мынау Халел Досмағамбетов атындағы алтын медаль мына бір берген. Мына жерде Ахмет Байтұрсынов атындағы алтын медаль, жаңағы мынау жаңа енді жаңағы Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері деген белгі ғой. Бұл енді барлығын көрсетіп түсіндіріп жатырғанымыз, сіз мына біздің таңғы студиямыздың алдында қаншама жастар отыр, өзіңіздің артыңыздан ерген қаншама шығармашылыққа, мәдениетке өмірін арнағысы келген жас буын өкілдері отыр, мамандар. Солардың барлығына ең үздік үлгі болатындай Қуанышқали ағаның өмірлік жетістіктері, марапаттары. Енді мәдениет саласы дейміз ғой, өзіңіз жалпы осы мәдениет саласына көңіліңіз толады ма? Қазақстанның қаншалықты, мысалы музыканы алайықшы, соның ішінде мәдениет ол жалпылай ұғым ғой, музыкаға қатысты оркестр, хор, дирижерлер басқаратын сайыстар жиі өтеді ме? Қазір енді мынау біздер енді мынау егемендік алғаннан кейін өзіміз жаңағы бір өркендеу жолына түсе бастады. Бірақ алғашқы кезде әрине тоқырау кезеңі болды, оңтайландыру кезеңі дейді. Содан өткеннен кейін осы 2000 жылдардан бастап осы мәдениетке көңіл бөлініп 2000 жылы как раз мына мәдениет жылы деп жариялады жаңа президентіміз. Ал сол кезде жаңа содан бастап жайлап ақша бөліне бастап, мына мәдениет саласына. Қазір мына соңғы мезгілде мына музыка жағынан әсіресе мына аспапта орындаушы жаңағы біздің қыз жігіттеріміздің шеберліктері жақсы өсіп келе жатыр. Өйткені көптеген республикалық жаңағы конкурстар өтеді, байқаулар өтіп жатыр. Олар шетелге шығып өзгелердің тәжірибесімен алмасады. Иә, көрсетіп жатыр, шетелге шығып өздерінің өнерлерін көрсетіп жатыр. Біздің Атырауда қазір осы жағынан мынау оркестр, бір емес екі оркестр бар жаңағы.
сондай ақ бүткіл аудандарда музыка мектептерінің өздерінің оркестрі бар. Оқытушылардың, оқушылардың, сондай аудан бойынша халықтық атағын алған оркестрлер бар. Сондай сол оркестрлер мына жас буындарды тәрбиелеп, болашақ жақсы жаңағы шебер аспапты орындаушылар шығарады. Енді Қуаныш Қали аға, музыка шығармашылық мәдениеттен бөлек өзіңіздің сүйікті хоббиіңіз бар ма, қолыңыз бос кезде айналысатын? Мен хоббиім енді мынау, мен дирижер болғаннан кейін мен мына Нарын оркестрін, мына біздің халықтық халық аспаптар оркестрі бар ғой, Нарын деген. Иә. Бұл осы Нарын оркестрінің алғашқы құрушысы менмін. Бұрын ансамбль болған филармонияда, сол 88 жылы осы филармония көркемдік жетекші болып, және сол Нарын ансамблін, фольклор ансамблін фольклор этнографиялық оркестрге айналдыру керек деген жаңағы басшылармен жаңағы әңгіме болып, соны оркестр жасадық біздер басында. Иә, оркестр жасап, сол кезде бұл енді фольклор этнографиялық оркестр болғасын, отырар сал сияқты оркестр ғой. Бұл бұған уже репертуар сирек. Иә, сол репертуар тапшы болғаннан кейін мен өзім осы тек қана Нарын оркестріне 50-дің үстінде жаңа шығармаларды түсірдім. Оның ішінде күй бар, шығармалар бар, әндер бар. Иә. Қаншама еңбек оның барлығы, ізденіс. Яғни оркестровка дейміз, жаңа аспаптандыру, аспапқа түсіру. Бір әнді, мысалы, аяу болса күйді, домбыраға орындалатын, соны жаңа оркестрге түсіру. Иә, мен енді сол жаңа өзім бір жақсы көретін мамандығым, қарап отырғым келмейді, үйде бір қолым бос болса жаңағыдай оркестрге түсіру, я болмаса тағы бір не кітаптар жазу деген сияқты. Иә, бірнеше кітаптарым бар, иә, ғылыми жұмыс жөнінен алатын болсақ. Иә, осы мынау биыл деппін ғой, өткен 20-шы жылы жаңағы осы Атырау өлкесінің күйлері мен жаңағы әндерінің екі томдық антологиясы шықты. Ал сол антологияда жаңағы мен күйлер антологиясының жауапты шығарушысымын. Соның ішіндегі күйлердің бәрін жаңа нотаға теріп, нотаға жазған мен. Ал енді өзіңізге мысалы, түсінікті, мысалы енді өзіңізге екі таңдау болса, дирижерлік немесе композиторлық десе, қай бағыт сіздің жаныңызға жақынырақ? Енді негізі дирижерлік қой, дирижерлікті соған өзім жасағымыз келіп тұрады. Енді композитор болғанда, бұл композитор деген сөз ән шығарушы или күй шығарушы, жаңағы шығармашылық айналысатын адамды айтады. Менде енді қазір сол композиторлық бір азғантай шығармаларым бар. Композитор қырыңыз бар ғой деген, мен композиторлық қырыңыз. Мынау оркестрге арналған шығармаларым бар, 2-3 поэмаларым бар, сондай ақ бір күйлерім бар, енді көп емес, азғантай ғана. Енді мына Қазақстанның дирижерлығына не жетіспейді деп ойлайсыз, осал тұсы бар ма? Жоқ, бізде қазір мына Қазақстан болғанда шәкірттерді оқытуда, мысалы университет қарашығындағында, иә, біздің бұл мына консерваторияда оқытады, иә, дирижерлыққа әдейі онда жаңағы дирижер классынан өтетін аспирантура дейміз ба, ассистентура, сондай бір 2 жылдық оқытатын әдейі мамандық беретін жаңағы оқу орны бар. Ал 10 ел одан бітіргендер кәдім таза кәсіби дирижерлер болады. Енді мына бізде мына оқу орындарында бітіретіндер ондай кәсіби емес, олар жаңағы әуесқой деуге болады. Енді олар тек дирижерліктің жаңағы алғашқы баспалдағынан өтіп, соны жалпы дирижерлауға түсінік алып, бірақ олардың өздері де мына колледжі мен университетті дұрыс егерде жаңағы дирижерлардан өтетін болса сабағынан, онда ол кейбіреулерінен дирижер шығады жаңағы. Бірақ негізінде основной дирижерлікқа мұнда көп оқытылмайды оқу орындарында. Иә, түсінікті. Енді Қуаныш Қали аға, өзіңіздің осындай қат қабат өмір қарқына қарамастан алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Артыңыздан ерген, бізді қазір көріп тамашалап отырған таңғы көрермендерімізге, барша Атырау жұртшылығына айтар тілегіңіз, ақпатаңыз, лебізіңіз болса мархабат. Енді мен мынау мәдениет саласын қозғап кеттім ғой, мәдениет саласында қызмет ететін, өзі қиын да қызықты да жұмыстарына жеміс тілеймін.
ал мынау қазір бізде көптеген үлкен жақсы өнерпаздар шығып келе жатыр. Иә, жақсы-жақсы домбырашылар, қобызшылар. Иә. Мінекі сол жаңа өзім жастарымызға шығармашылық тілеймін. Иә. Сол өздерінің еңбек жолында үлкен жетістіктері жете берсін дегім келеді. Енді Қуаныш Қали аға, сізде тоқтап қалмайсыз. Болашаққа осы жылға алдағы уақытта жоспарлаған мүмкін жоспарларыңыз бар шығар шығармашылық тұрғысынан. Қандай жоспарларыңыз бар ойға алған? Шығармашылық тұрғыдан енді мен қазір осы дирижерлік техниканың негіздері деген кітап шығарғалы жатырмын. Тамаша. Соны жазу үстіндемін. Сосын жаңа бір партитуралардың жинағын шығару ойымда бар, осындай жоспарлар. Қажет қой, қажет ғылым тұрғысынан, мәдениет саласына көшкен, өзінің өмірін байланыстырғысы келетін кез келген жас осындай бір тамаша кітаптарға, туындыларға ауадай қажет оларға. Көп-көп рахмет сізге. Шығармашылық табыстар тілейміз. Қаламыңыз ұштала берсін, тек жақсы күндерде ғана жолға берейік. Рахмет, рахмет. Сау болыңыз. Сонымен қадірменді көрермендер, осындай бір мәдени керемет тақырып қозғалған сұхбатымыздан кейін, пайдалы мағлұматтардан кейін біз өз бағдарламамызды әсем әуенмен жалғастырғымыз келеді.